Бухар жау бабамыз, әкелі бала жау жүрек жиын тойға барады, төрден орын алады. Әкесіз бала су жүрек жиын тойға барады, босағада қалады деп. Әкенің бала өміріндегі маңызын айшықтап берген екен. Бүгінде әкеміз бала тұра жиын тойға барып, босағада қалып жүруіміздің себебі неде? Қайырлы кеш қымбатты көрермен, Жетісу арнасында әкелердің әңгімесі, біз бүгін осы сауалға жауап іздемекпіз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта ақын, жазушы, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Талдықорған газетінің тілшісі Айдын Кәлімхан ағамыз. Қош келдіңіз. Айдын аға, алдымен сіздің балалық шағыңызға бір сапарлап қайтсақ. Әкеңіз қандай еді? Сіз қандай бала болдыңыз? Енді қайырлы кеш жалпы Жетісу көрермендері. Енді менің әкем мынау шығыс Түркістан жерінде өтті. Тарғыбатай деген өңірді. Біз жалпы көп балалы отбасынан біз 8 баланың мен 3-шісін. 3-шісімін. Менің алдымда 2 ағам бар. Қалғандары інілік қарындастарым болды. Енді әкем жалпы айтып-айтып ән айтатын. Өнерге бір табан жақын. Өнерге бір табан жақын. Ән айтады, енді тойдарда, жиын тойдарда сондай ән айтып. Бірақ жалпы мамандығы мал дәрігер болатын. Менің үренімнің ғана мал дәрігер болып кететін себебі де содан. Осында бір үнім мал дәрігер. Жалпы балалық шағым енді сол шығыс Түркістан жерінде өтті. Елге келгелді мені 20 жылдан асып бара жатыр мен келгелді. Айдын Кәлімхан, ақын, жазушы, журналист. Қазақстан журналистер одағының және Қытай Халық Республикасы жазушылар одағының мүшесі. Қашқын деректі романы 2018 жылы үздік қазақ романы атанып, Алтын қалам әдеби сыйлығын жеңіп алды. Бүкіл туған туысқаныңызбен көшіп келдіңіз бе, жоқ о жақта қалғандар бар ма? Енді о жақта сол бір інім, бір ағам қалды, одан басқа біздің барлығы осында. Әкеңіздің ең жиі айтатын өсиеті, ақылы қандай еді? Енді әкеміз жиі айтқанда сол баланы ең айтатыны бізге шыншыл бол деп айтатын бізге. Турашыл бол, шыншыл бол. Біреудің ала жібін аттама дейтін. Әжемде соны ескертетін бізге көбінде. Мен енді көбінде сол әжемнің етегіне оралып өстім де. Сол әжемнің тәрбиесінде. Ең шалдың баласы. Әжем менен атамның тәрбиесінде көбірек болдым мен. Енді өзіңіздің көрген тәрбиеңізбен сіздің ұрпаққа беріп жатқан тәрбиеңізде айырмашылық бар ма? Жоқ, негізгі өзегі бір ма? Өзегі бір ғой, енді түп негізі қалыптасқаннан кейін, маған қалыптасқаннан кейін менің енді басқа артыға алып қосарым жоқ. Жаңағы сол әке айтады ғой, әке көрген оқ жонар, шеше көрген тонбыш жер деп, сол әке менен шешенің тәрбиесін сол өзегіңді қалыптастырып, жаңағы сол өз ұрпағыңа жеткізуге борыштымын деп ойлаймыз. Солай ғой негізінде. Қазіргі кезде қоғамда әкелердің тым сақталып кеткен туралы сыңар жақ пікірлер көп. Әкелер батыл сөйлей алмайды, сөйлесе де ас үйден аспайды олардың сөзі деген. Бұл рас дүние ма, келісесіз бе бұнымен? Енді көпке топырақ шашуға болмайды, мысалға. Әкелердің ішінде де әкесі бар. Адауында. Айбында. Айбында, жігерлі жігіттер бар небір. Ол енді өзі әкелік міндетін атқарып жүр. Енді әжем айтатын, бір биеден алады атуады, құлады атуады дейтін. Енді көп біз ғой енді, қалық біз. Ол қалықтың ішінде алада бар, құлада бар. Енді момын да бар, жуас да бар, батыр да бар. Қорқақты бар. Сол қалықтың енді ішіндеген нашарын алып, бүткіл ұлтымыз соған бұрлық көтті, жаңағы басылық болды деуге келмейді. Дей тұрғанмен қазақтың тағы бір сөзі бар. Бір құмалақ бір қармайды шыртетті. Бірақ әкелердің абыройына нұқсан келтіріп жатқан әкелердің бар екені. Оның да бар жасырын емес. Бірақ енді
жалпы беттик көпкө топурак шашууга болмайт. Энди онун ичинде өз әкелік міндетін адал атқарып, адамгершілікпен, ізгілікпен жалғастырып жатқан әкелер жетерлік. Әкенің негізгі міндеті не аға? Әкенің негізгі міндеті менше ұрпақты жеткізу, соны өмірге бейімдеу, ізгілікпен, имандылыққа тәрбие беру деп ойлаймыз біз. Қазақ әкелер сол міндетін қалай орындап жүр? Енді әркім өз шама-шарқынша атқарып келе жатыр деп ойлаймын. Осы әкенің міндетін орындауда бір үлгі болатын адамдарды атап өтуге бола ма? Және жалпы мына жас әкелер кімдерге қарап бой түзеген дұрыс? Енді көп қой халық. Енді қайсы бірін айтуға болады мысалға? Енді қайсы бірін айтуға болады? Ой, оны енді халық бағасын халық береді де. Айтады мысалға бір көршің болса, халық айтады. Ой, анау бәленшекеңнің балалары қандай, әкесі қандай, шешесі қандай. Енді халық айтса қалып айтпайды. Халық айтса қалта айтпайды. Қалта айтпайды. Қалта айтпайды. Енді сол ананың кімнің баласына қарап бой түзесеңдер, яғни қандай тәрбиелі, жақсы екен деп өзі халық өзі аңыз етіп айтып отырады әр жерде. Сол халықтың берген бағасы баға деп ойлаймын. Соғанға жас жеткіншек балалардан өскенде кім боласың, кімге ұқсағың келеді деген сұрақ қойылса, кейбіреулері білмеймін деп басын қасып жатады. Кейбіреулер мен өскенде анау көкедей бастық болғым келеді, анау ағадай әнші болғым келеді деп бөтен біреулер де айтып жатады. Өзінің әкесін, өзінің ағасын емес. Бұл қасірет қой негізі. Енді жалпы кейбір енді ондай да бар. Өнерге кейбіреулер өнерлі әкесін мақтан етеді. Кейбіреулер сол енді өзінің әкесінің бір оғаш қылықтарын көңіліне жақпайды болуы мүмкін енді. Жаңа секілдегі ала да туады, құла да туады деген секілді ала құла қалың қалықтың ішінен енді ондай өз әкесіне ұқсағысы келмейтіндер болуы мүмкін енді. Жалпы еркек, енді өзіңіздің отбасыңызда ер бала бар ғой, тәрбиелеп отырсыз. Ер бала ез болмау үшін әке қандай тәрбие беру керек аға? Не істеу керек? Тек жеке басымен ғана тәрбиелей ме, өзін тәрбиелеу арқылы? Енді біріншіден енді ойлаймын, енді әкенің әкеде әкелік, мен ұрпағымның алдында борыштымын деген әкелік қасиет болу керек. Жауапкершілік. Жауапкершілік болу керек. Ал шешеде аналық қасиет, асыл қасиет болу керек. Енді ұрпағымды жеткізсем, соған дұрыс тәрбие берсем дейтін өзінің қасиеттері болу керек. Сол әкеге қарап ұл өседі, шешеге қарап қыз өседі дейді ғой. Жалпы сол ата-ананың тәрбиесінен ауытқып кетпейді бала. Сол бір сарынға салып отырса, сол енді ол тәрбие бергенде ұрып соғым емес. Жалпы ақылмен, айламен. Жалпы тәрбиеге таяқты араластырған құптамайсыз ғой? Мен өз басым құптамаймын. Одан кейін бірде бір күн менің аузымнан бір боқтық сөз шығып көрмеген. Осы жасқа келгенше бірде мейлі бір қандай бір ашуға, енді пендеміз ғой, ашуланып қоямыз, ашуланып кетсек те дос арасында да, екі адамның арасында да кейде енді мен жаңа сіз айтып жатырсыз, анау ұсақтап кеткен жоқ па деген секілді кейде бір кейбір адамдарды көріп ішімді тартамын. Себебі он ауыз сөз сөйлесе, соның бір 5-6-сы боқтық араласып тұрады. Мен ананы ойлап кішкене ішім ауырады, жүрегім ауырады. Себебі ананы көрген бала жеңеге, өз баласы. Ол үйде де түзде де солай жеңеге кісі, жеңеге адамдар, енді санаулы адамдар енді оның. Баланың сөзің түзейм десең, алдымен өз сөзің. Алдымен өз сөзің түзеп алуың керек деймін де, соған қарап енді қарасаңыз жеңеге. Қазақтың даналығы бар ғой тағы да. Мына еркектің басын төрге шығаратын да, көрге сүйрейтін де әйел деген. Бұл жерде біз әйел адамдарға көп жауапкершілік жүктеп қойып отырғамыз жоқ па? Бір шаңырақтың дағы әкесі мен шешесі бір жұп болғандықтан екеуі тең көтеру керек, әр тәрбиеге де тең беру керек. Мысалға бізде ойлаймыз, менің өз басымда шешеміз әкең кесін, әкең айтам деп сөйтіп отырды мысалға. Әкең айтам, әкең кесін дейді.
Ал енді бір жерге бір ақыл сұрасаң, тұра тұр, әкен келгесін, ақылдасайық. Дейді. Мысалға, өз шешем солай айтады. Айтатын бұрын. Сонда ойлаймын мен енді сол жаңағы әке деп. Сонан кейін енді әке десе, содан кейін біздің ойымызда бір үлкен асқар тау, үлкен биік тұрған секілді. Барлық дүние соғысының алдыменен, соғысының жолымен шешілетін секілді болатын. Біздің кішкене күнімізде солай өстік. Иә. Әкеміз қаншалықты момын болса да, шешенің ақылдығы ғой. Шешенің ақылдығы. Мысалға, сондай екі жақты ақыл болу керек деп ойлаймын. Жақсы. Ал қазіргі кезде мынандай қазақтың еркегінен әйелдері батылдырақ дегенді де айтып естіп жүрміз. Енді небір енді Абайды туған халық анау Әлия мен Мәншүк секілді батыр қыздар туған халық қой. Енді қыздар Балуан Шолақтың анасын айтыңыз. Балуан Шолақтың анасын айтыңыз. Барлығы енді қыздардың батылдығы. Кешегі мысалға арысын айтпай қой. Кешегі мында 90-да. Сол қыздар ғой біздің қазақтың қыздары ғой. Жігіттердің намысының қақ жарымын қорғаған сол жігіттердің намысын қорғаған сол біздің қазақтың қыздары ғой. Сол қыздарға сүйінемін мен. Енді қыздардың ер жүрек болғаны қанша зиян емес дейді. Зиян емес жалпы деп ойлаймын. Ой, баяғыда әжем айтатын. Ой, ана бәленшекеңнің қызы ерге бергісіз адуынды. Мықты ол деп сүйтіп айтатын. Сол адуындылық, сол өжеттілік, сол жігерлілік біздің қыздарға қажет. Қыздардың батылдығы еркектерді төмендетіп жібермей ме аға? Енді ер адам өзі ер жігіттік мінезін міндетін сақтау керек. Енді әйел адам ақылды болса, ол жаңағы ердің өзіңіз айтпақтайын жаңағы ердің басын төмендетпейді. Мына түрлі-түрлі саяси оқиғалар, додалар болып жатады өмірде. Бірақ сол жерлерде қазақтың ақын жазушы әкелерінің үні көмескі шығады. Мүлдем шықпай қалады. Неге мына қаламды серік еткен ағалардың сондай кезде үндері шықпай қалады аға? Енді ол қазіргі заманның ағымы солай ма деп ойлаймын мен. Себебі енді кейде шығып та жатады, естіп те жатасыз. Енді ол енді барлығы бірдей емес. Кейде енді үнсіз қалатын да болады. Мәселен осы соңғы жылдардағы аса бір халықаралық деңгейдегі саяси оқиға Қытайдағы қандас бауырларымыздың жергілікті үкімет тарапынан зәбір жапа шеккені болды. Бірақ сол туралы біздің ақын жазушыларымыз ештеме деп айтпады. Қоғам белсендісі болған Серікжан Біләш ағамыздың каналына жазылып, сол жерде айтылып жатқан дүниелерді көрдік. Кейбір тұстарын қолдадық та. Иә. Бірақ сол қалам сергеткен ағалар соны ештеме деп жазған жоқ деймін да. Иә, оны серік еткен жазбағанды қойып, соған қарсы шықты ғой соны. Иә, қарсы шығып жатты. Соны қарсы шығып, соны қайта оған айтқызбауға, аузын жабуға соған әрекет жасады деп ойлаймын. Енді ол әркімнің өзінің... Ол арыздан алдында жауап беретін дүние ғой деймізді. Иә. Әркімнің өз ұяты. Әркімнің өз намысы, өзінің ұяты өзінде. Енді оған біреуге сен енді мынаны неге сөйлемедің, мынаны неге көтермедің деп мен де сөйтіп айтуға енді ешкімнің қақысы жоқ деп ойлаймын. Дей тұрғанмен уақыт бәрін өзі елеп екшеп неден шығарады да олай, іріктеп шығарады. Сонда кімнің мықты, кімнің күшті екені сонда белгілі болады. Қазіргі кезде әйелдердің артына тығылатын әкелер көп. Бар, рас. Бар. Өйткені әйелі биік мансапта жүреді. Үлкен лауазымды қызметте болады. Қонаққа шақырса, алдымен атақтап әйелін шақырады. Бәленшекенің қызы келіңіз деп. Артына көлеңке боп еркегі барып жүреді. Біздің қоғамға жат қой бұл. Енді ана әйел би болған заман, сиыр пұл болған заман дейтін бір сөздер бар енді. Соған тура кеп қалады да былай. Мөңкөбейдің сөзі ғой. Мөңкөбейдің, иә. Сондай заманға жетіп қалдық па деп өзің ойлайсың ондайды көргенде. Енді бірақ
жаңгеге айткандай жалпы беттик ондай деуге келмес энди бирок нарыкты кезир энди заманды нарык бийлеген кез кой энди сонда акшам кээ бирөөлөр акшанын кулуна айланып кетти энди кээ бирөө кескиндиктерликтин чарбасы менен жүр энди ар ким ар калай өмүр сүрүп жаткан Zaman Ol, mümkün ne başta jiberilgen kateligimiz çıkar. Başta kateligimiz osu çıkar diye öyleyim ben de. Endi sizdin payındağınızda biz terbiyede, bala terbiyesinde, urpak terbiyesinde kandı kateligi jiberip atırmız? Endi... Neyin aytar ediniz? Endi urpak terbiyesinde, endi ergim özünün şama şarkı jetkençe kateligi bugü tırsıp jatır, bırak ol kateligim bar dep sezim beytin çıkar. Kateligim bar dep sezim, misalga menin özümde oylaytın çıkarmın. Eşbir bırak katelik jiberip jatırmız. Naktılı mınanday katelikler jiberip jatırmız. Zaman ağımına karay mısalga. Kazırgı biz sizdin bizdin bala kezimizde mısalga. Sizdin bizdin bala kezimizde. Mektepke barıp birewdin balasından tayak jedik ya bolmasa birewdin balasını sabap tastadık deyik. Mugalim bizdi sındadı deyik. Sonunda yüge aytıp kelmeydin biz? Yüge aytıp kelmeydin biz? Yüge aytıp kelsen, kosumsa tayak jesin. Yüge aytıp kelsek, ne bizge aytatın? Sen özün... Kınalısın. Kınalısın. Aytpesen, muğalimdiki dürüst deyip beretin. Osu günde siz sonu aytıp görmüş. Biz sonduktan bastık etelik, sodan bastaladı o de oylaymın. Öböktöp kütemiz. Öböktöp kütemiz. Jenge balanı, senki dürüst kazır men barayın. Sol muğalimin eke ayağın bir etke soğayın. Dip sütüp çıkamız koy, mısalga. Ela bizdin kezimizde ol bolgan jok. Biz jeñege üygö jeñege özümüzdükü durus bolsun, burus bolsun üygö kelgende agini aytpaymız. Sebebi nege deseñ äkeñ sol mugalimdi jaktayt. Sol durus mugalimniñ berip jatkan sağan tärbiyesi durus. Ursa da, soqsa da. Tağ bir kateligimiz dep esepteyim. Biz ata äjeler institutundan ayrılıp kalgandaymız. Энди о көздө я дурс онун кызда дурс энди биз көбүмүздө жаңгы мен де айтып отурмун го жаңгы апа ажемнин этегине оролуп өстүм деп. Сонда энди көп деген эртегилер, батырлар жыры ана содардын барлыгын өзү айтып берип бизге айткызып, сону сонун өз үлкөн тәрбие экен го. Ана руханий жаңгыруу дейбиз го. Сол әжеміз бен атамыздың берген тәрбиесінің барлығы бізге рухани жаңғыру екен. Соны қайтар алсақ деген. Соны қайтар алсақ, соның өз үлкен бақыт па деп ойлаймын. Енді сол жаңа әжем айтады, мен естіп енді оқуға кететін кезде балам саған дейді. Мынау ақсуаттың қызы өзі менің ана әжем. Иә. Айтады. Милицияның оқуын оқыма дейді маған. Сот болма, прокуратураның оқуын оқыма, қиын бұда жұмыс жасама деп сөйтеді. Неге? Неге дедім мен. Неге? Мен оқу бітіретін кезде сөйтіп ойбай салды. Содан неге әже деп сөйтіп айтамын ғой. Жақсы ғой, анау біз анау милиция боламыз, бұлай несін тағып жүреміз. Киімін киеміз. Ешкім бізге не қылмайды, басынбайды ешкім бізді деп сөйтемін ғой. Сонда әжем айтады, балам, өмірде ақ пен қараны ажырату деген оңай емес. Арасы бірақ қарсы. Арасы бірақ қарсы. Қылдан тайып кеттің бе сен? Мысалға ертең біреуді сен жазаға тартасың. Мен барып айтам, ананы ақтап жібер, дейм мысалға. Мен барып айтам, ананы, дейм. Менің бір жақыным кеп саған айтады. Сонда сен содардың сөзін босқа жібересің бе? Сен содардың сөзіне ауысасың да, ананы. Өзіңнің туысыңды жақтайсың деген жеңгеге әділеттен ден тайып кетесің, ауытқып кетесің. Содан кейін біреудің көз жасына қаласың. Көз жасына қалғанда өмір бойы ұрпағыңа дейін жақсылық көрмей кетеді. Ол бәлкім сен байбақытты тұрмыс өткізетін шығарсың. Ар жағында ұрпағым, мен ұрпағымның ондай болуын қаламаймын дейді де маған. Соның өзі тәрбие. Өзіңіз ойлашы ары қарай. Құдайсыз қоғам деп айттық қой, мынау кеңес өкіметі кезінде атеистердің бәрі алға шығып құдай жоқ деді ғой. Сондай тәрбиемен өскен, 70 жыл бойына өскен, бүгінде ата әже болып отырған біздің үлкен буын өкілдері сол ата жолынан жаңылып қалды ғой негізінде. Енді жаңеген ол кездегі заман солай.
Энди оган кына артууга келмейтти. Жеңеге энди динден, тилден айрылып калгандан кийин ана улуттук салт-дастүрдөн ажырап калгандан кийин миндеттүү түрдө соган жалпы рух, намыс дегенди баланын боюна калай сиңирүү керек ага. Энди ул ар улуттун өзү салт-дастүрү бар, адеп курупу бар. Содан ажырамау керек жеңеге. Содан кийин биздин де өзүбүздүн салт-дастүрүбүз кандай? Каймагы бузулмаган салт-дастүрүбүз, адеп-курпумуз бар. Көп нерсеси утулуп калды. Сол сону баланын гана санасына сиңирүү керек. Сонду барып биз жеңеге жалпы мына акпараттык алаңда көзгө көрүнбөйтүн каруусуз майдан деп жатат акпарат алаң. Бул идеологияны жасайтын алаң. Идеологияны алдыга жылжытатын алаң. Жалпы сол идеология саласынын сарбазы ретинде биздин улуттук идеологиябыз тууралуу эмне айта аласыз? Энди улуттук идеология тууралуу айтууга келгенде энди бизде энди жеңеге айтып отурум го жеңе бастан санага сиңирүү керек бирден. Энди ол болмай болмайт азыр. Салт-дастүрүбүздө мисалга азыр айтылып жатыр. Руханий жаңгыруу деп жатыр. Барлыгынын түп негизи бир салт-дастүр, адеп-куруптан айналып келип, сен карасаң, казак кандай эткеше? Улуттук идеологиябыз негизи болуу керек. Негизи болуу керек. Салт-дастүр сонун негизи болуп калануу керек. Себеби биз кеше биздин ата-бабаларыбыз кандай эт? Сол салт-дастүр адеп-куруптан аумай жүрүп, өзүнүн рухун, бийиктигин, мартебесин сактап келди го. Иә. Казыркы кезде казак жаман десе намысыңызга тийеби? Арине тиет. Бирок сону айтатындар көп. Неге? Энди казактын өзү айтат. Казактын өзү өзүбүздү өзүбүз айтып, мен ойлойм, өсө көп нерселерди. Казак болуп жүрмүз. Өзүбүздү өзүбүз гана бир минимиз болсо, өзүбүздү өзүбүз жарнамалап, бүткүл башка улутка өзүбүз кул кагып беремиз ау деп ойлойм азыр. Сонун энди ону жаңгегини чектеп тежегенин ордуна өзүбүз жаңгыртып жаңа ойбай бален болуп жатыр деп акпараттык неге айгайлап жеткизип бүткүл каралап беретин кусап соган уксап кетебиз азыр. Өрөмүздүн жеткен жери ма? Өрөмүздүн жеткен жери собок калатын болуп жатыр азыр. Олай болмау керек деп ойлойм энди өз басымча сол жаңгеге. Энди бурун бир аулда бир карыя болсо бүткүл бир тентегин өзү тезге сап келген го. Сонун алдына барып салып келген аягөздө Азангали Тұрарып дейтін менің бір бажам бар. Сол кісі осал қабилер недерге қатысып жүреді. 3-4 жас кезім Шығыс Түркістанда бір 7-8 жас кезім дейді. Шығыс Түркістанда сол ана заңды мына недер діни басқарма атқаратын боп сот үкімін содар шығаратын боп содарға берді дейді, діни басқармаға берді дейді. Содан имамдар келіп әгі бір адам бір ұры бір қылмыскер болса соған не кесім айтады, төрелік айтады екен. Содан шешем сол жерде жұмыс істеуші еді, шешеме барып көмектесіп тұрып анандай бір неден қарап тұрсам бір күні анау ненің соттың ана судья отыратын жерде мәзім отыр екен, имам отыр екен. Содан кейін келдім бір орын алып кеп сен ұрысың дейді ана ұстап алған кісілер мына ұры осы ұрда достан басқа адам ұрлаған жоқ дейді бір малы жоғалып сөйтеді ой бұл ұрлаған жоқ деп ана туыс туғандар сөйтіп жатыр дейді содан кейін енді қайсы қалай шешім шығарар екен деп қарап тұрдым дейді қайтар екен деп содан кейін сөйтіп едім жарайды сен ұрламадың ба ұрламадым деді дейді жарайды деді де жанқалтасынан қаламын алып қағазын алып шығып бір шерткі жазды дейді шерткі жазып мынандай қағазға әлгі имам мәзімге берді мәзім алып ана жерге қойып бір стакан су алдырды ана сен тұр кел деді дейді келді жауаптына келдің да келгеннен кейін сен ана шерткіні ішіп жібер егер сен ұрламаған болсаң таза болсаң ештеңе етпейді ана шерткі ештеңке саған тәсір жасамайды қайта жақсы болады
Al sen eğer kim ananın malın pendeşilikke urlap koygan bolsaң, sen ölüp de ketüü mümkün, es aklıңнан adasып da ketüü mümkün. Дәл осы жерде. Дәл осы жерде осылай. Дивенан жазып қойып еді. Содан кейін анау жалтақтап бәрі-бәрі тұрып, арғырып, бері қарап тұрып. Ойбай. Ар жағынан ана ұрудан бұрын ана арт жағында келіп тұрғандар. Ойбай алғаны рас еді. Төлеп берейік, төлеп берейік. Ана қысымға келгенде сүйтті дейді. Міне сүйтіп ақтап шықты дейді. Жан қысылса Құдай дейміз. Көрдіңіз бе қандай? Негізі өте тиімді жүйе сияқты. Иә. Ай, бірақ қазір адамнан айла артылған ба? Иә, қазір енді соны қазіргі заманда енді солғанда білмеймін де. Иә, көндіге қоймайтын шығар. Көндіге қоймайтын шығар. Жалпы екі жақтың да тұрмыс тіршілігінен хабардарсыз ғой. Қытай Халық Республикасындағы біздің кезіндегі бауырларымыздың сол өскен ортасында Қазақтың салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы аса бір жақсы сақталған еді. Осы жаққа келіп жатқан қандастардан оны байқадық. Қазіргі жағдай қалай, хабарыңыз бар ма? Енді мен кеткелі де 20 жыл болды. Иә. 20 жыл болды. Енді қазір енді ол кезде біздің тұсымызда мен ана латын алфавитінде оқыдым. Әліпбиінде. Содан кейін жазу ме еді? Ол латын әліпбиінде. Біз енді барамыз деп жүрген латын әліпбиінде оқыдым. Одан кейін төте жазуды оқыдым мына арабша. Қазіргі Байтұрсын есімде. Енді ол кезде жақсы болды. Қазақ мектептері бар. Ешкімде жұмысы жоқ. Отыстарда солай болды. Бірақ кейінгі жылдары сол қазақ мектептерін жауып, барлығын жауып, бүткіл анау үйдегі жайнамазға дейін жинап алып, құрандарға дейін жоғалтып, сондай жасап дейін болғаннан кейін жаңағы салт-дәстүр, әдет-ғұрып дегеніне мүлде қалды деңізші. Қалды деген сөз болды. Сондай мен кеткелі 20 жыл дегенің де оңай емес. Ширек қасырға таяқ болды ғой міне. Жалпы мықты мамандардың жақсы жалақыға жалданып шетке кетіп жататыны бар. Миграциялық қызметтің мәліметінше соңғы жылдары 20 мыңға жуық мықты мамандар кетіп қалыпты Қазақстаннан. Жалпы бұл жерде мынау қазақтың ер туған жеріне, ит тойған жеріне деген мақал мәтелінің мәні кетіп қалғандай болады. Бала шағаңыз ертең сыртқа кетемін десе, қарсы боласыз ба, болмайсыз ба? Енді ол қазір енді оған өз елің, өз жерің тұрғанда менде енді ондай ой жоқ қазір енді. Баяғыда әжем марқұм айтатын, елге жетіп алғысын шегіртке теріп жесеңдер де жандарыңды бағасыңдар деп. Әжем марқұм сөйтіп айтатын. Өзі келіп көріп алып, содан кейін барып осы жақты көріп алып қайтыс болды ғой, сонда айтатын, елге жетіп алғаннан кейін сендер өзі шегіртке теріп жесеңдер де жан бағасыңдар дейді. Сондан айтып ой, дала кең, шегіртке теріп жесең енді. Ол қыздарыңыз сол сыртқа кетемін демей ме деймін ғой? Демейді қазір. Әгі кісі елінде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол деп сол. Әйтеу өз елімізден жарылқасын. Өз елімізден жарылқасын Алла тағала не жарылқаса да. Айтқаныңыз. Деп ойлаймын. Қазақ әкелеріне кодекс қажет пе? Егер кодекс болатын болса ішінде қандай ұсыныстар қосар едіңіз ішіне? Енді қазақ әкелеріне қандай кодекс қажет? Енді ол енді баяғы тәлім тәрбие, салт-дәстүр, сол туралыдан жаңа айтылып кетті. Енді ол бұрыннан сақталып келе жатқан өзіміздің дәстүріміз бар, салтымыз бар, әдеп-ғұрпымыз бар. Содан ауытқымаса деп ойлаймын мен енді өз басым. Соны түп негізі, тәрбиенің түп негізі сонда жатқанын жақсы білемін. Енді басқасын. Сіздің шығармашылығыңызда әке образына арналған туындылар бар ма? Енді әке образы болғанда мынау Ақпанның алғы күні дейтін бір өлеңім бар. Ақпанның бірі күні әкеміз ауыр науқастан танып жатқан кезде енді дәрігерлердің барлығы енді болды, үйлеріңізге апарып күте беріңіздер дегеннен кейін сол күні кішкене қарлы боран күн, қарлы боран ұйтқып тұрды сол бір кеште.
Сонда жазған Ақманның алғы күн дейтін бір өлеңім бар сон. Оқып көріңіз. Оранып кең табиғат ақшағарға. Құста жоқ байырғыдай бақшаларда. Тым тырыс қысқы ұйқыда жатырдала. Мүләйім жұмысы жоқ басқаларда. Күмбез тау мұнары тады көз көрімде. Арманыма лаулайды өз көгінде. Сағым күн саусақ санап бұлдырайды. Қиялдың меруерттей тізбегінде. Кешкірді кербез күнді жаласырып. Ақ боран ұшқына да аласұрып. Көрдімде науқаш жанды тықыршыдым. Тұлпардай қойған бейне таң асырып. Сипайды маңдайымнан алақаны. Маңда жаудырайды балапаны. Қапыда қалдың берен қайран әке. Қашанда ойлы айтыны балақамы. Үй толы дос жараны туысқаны. Амал не ажал құрғыр уыстады. Шығарды ақыр қолдан соңғы түйін. Ана деп неше қайта дыбыстады. Зым зия болды дәурен қасқағымда. Айық бас мұнар қалды аспанымда. Өксідім. Жарқ етті де сөнді жұлдыз. Толтырып жан жанарын жасқамынға. Не қалды құлазыған дала қалды. Не қалды? Қайғы шерде ана қалды. Барында бал мінезін қимай тұғын. Соңында үркердей боп бала қалды. Бұл ғалам кейде осылай мұзы қалың. Сезбейсің сер өмірдің сызы барын. Көңілім күзгі аспандай бұзылады. Пәниде қалмағандай қызғарым. Не пайда жиған мүлік қазынадан, тірліктің қысы яқты жазымаған, ойласаң от денені мұздатады, желіндей қарашаның азынаған. Сонау жыл ақтыманда алыстаған, ол бір кез көрмесем де танысмаған, жүрекін қандай күйде асылана, адасып ботасынан табыспаған, таусылмас тарам-тарам сөз қатпары, тұрады мұң қайғымды қозғап бәрі, жаңғыртып жапан дүзді жатыр мекен, айбатты алатаудың боздақтары. Шамаң жоқ, шақты күнді дамылдатар. Жазмыштың пендесіне заңғы қатал. Қажыма, қажым енді туысқаным. Алаулап алғы күннің таңы датар. Бер алса ақыл қайрат көп көлеңім. Бәріңді жұбатарым деп келемін. Әйтеуір аяз қысқан бірінші ақпан ғажайып сен осылай жек көремін. Әкеңіз иманды болсын аға. Бұл бір адамның қайтыс болуын өзім ер жеткелі басқасында отырып тұңғыш көруім ғой. Шеше таңертең таңертең деп барып көз жұмды. Неше жастасыз? Кім? Сіз? Мен қазір 50-ден. Жоқ, сол кезде. Ол кезде 27-28 жастамыз. Әкелеріміз жақтатпасын. Иә. Қазақтың нағыз еркегінде, нағыз әкесінде қандай қасиет болу керек аға? Қандай болу керек? Енді әкеде ұрпағымды, ұлымды ұяға, қызымды қияға қондырсам, ұрпағымды ұлағаттығып өсірсем дейтін ұрлықты жігерлі жауапкершілік болу керек асыл. Адам гершіліктен айнымайтын асылға сет болуы керек деп ойлаймын. Айнаға бағанын бері енді ер баланың тәрбиесі туралы айтып жатырмыз ғой. Қазақ қыз баланың тәрбиесіне де аса көңіл бөлген. Қыз балаға қандайсыз? Енді қыз бала тәрбиесінде көбінде енді анасына қарайсың ғой. Енді ана жауапты. Ана жауапты. Енді өзің айтатын сөзіңді анасы арқылы айтқызу керек. Анасының тілімен жеткізу керек. Енді қыз бала мен енді әкенің арасында бір енді өз бір мәлім ара қашықтық сақталады ғой. Енді е, ол енді ана жаңағы қыз бала анасына көп сырын айтады, біледі, түсінеді. Сондықтан анасы арқылы барлық тәрбиені айтатын сөзіңді анасы арқылы жеткізу керек деп ойлаймын. Сол қағиданы өзің ұстанасыз ғой? Өзім солай осы қағиданы ұстанамын. Мен де өз сол жаңағы ана сол әкем қайтыс болғаннан кейін ана жалғыз ұлым бар Шыңғыс, өзің білесіз. Сол туды, өмірге келді. Содан келіп бүткіл ақын жазушы енді әкем жоқ. Жаңағы ақын жазушылар
Енді бұл мен кеткел жатқанда тұтта содан. Бұл елге кетеді. Мұның аты Шыңғыс болсын. Шыңғыс таудай биік болсын. Ақыр деп айтау Шыңғыс таудың аты бар ғой. Алатаудай, Шыңғыс таудай, Шыңғыс болсын деп сөйтіп. Сөйтті. Содан кейін енді ол әкем көрген жоқ. Содан кейін жырым осы дейтін бір өлеңімді жаздым. Ұлыңызға арнап. Ұлыма, қызыма екеуіне де арнап сол. Кереметін сыйлаған кең дүние нұрлысың. Сезімдерге жинаған ұшырайын жырғысын. Сенер болсаң досым ау, жанымда жоқ қалтарыс. Өмір деген осынау, өте берер арпалыс. Тірлік шіркін тыныстап жаңғырады бармағым. Қияндардан дауыстап шақыратын арманым. Есіміңді өшірмен сәлем береме өлі. Мәфелеумен өсірген армысыздар тауелі. Маған ыстық осымаң тербет мені жырбесік. Оңаша ойда отырам, бір қиырмен тілдесіп. Болмасам да қалталы жұпыны ғана күн кешем. Бақ тұрағым бар тағы менің анау күркешем. Қанша арманға асықтым айтсам жылдар сыры көп. Отыздан да асықпын жай екенің бірі боп. Сендерсіңдер қос құлын байлығымда барымда. Менің дөтті жас күнім алысып ат жалында. Көкбар тартар той күтіп туын тіктім намыстың. Күреңдерді құйғытып құба желмен жарыстым. Үміт артам ертеңге. Шығаралда Шыңғызың. Өнер менен өркінді айналайын ұлғызым. Әжең отыр еселеп, күндетілеп тілеуін. Бір-біріңді жетелеп, ер жетсе деп екеуін. Кейде мұңлы ән күйім. Толғандырат сол мені. Бұл күніңді сәбиім бірақ әкем көрмеді. Өткен іске бармайып, көңілімді суытқан. Қылығыңа марқайып, бәр-бәрін ұмытқан. Жырым осы арнайтын қызым менің тұңғышым. Елім сені, елің сені алқайтын азамат бол Шыңғысым. Ай, бәрекелді. Енді балаға беретін тәрбием де сол бүткіл ойым да осы өлеңмен жеткіздім ау деп ойлаймын. Енді өзім қызыма да ұлыма да өз жүрек сөзімді. Жаза беріңіз. Жалпы балаларды мынау өнерге баулу, спортқа баулу жағына қалайсыз? Немесе артыңыздан ерген сол балалардың өз жолыңызды ұстанғандары мына өнерге, өлеңге құмары бар ма? Енді ана мен енді барлық нәрсесін, барлық жағдайын жасауға тырысам балалардың. Енді өз қайсына бейім болады. Енді анау ұлым көп көрім өлең жазып. Енді менің мына жолымды қу деп айтпадым. Өйткені мынау әдебиет саласы дегенде өте бір ауыр ғой. Көп көрім өлең жазып, әңгіме жазып, сөйтіп жүретін ана неде қазақ түрк лицейінде оқыды баяғыда. Кейін ана қызым енді менің өзім жолымда енді қазір журналист. Енді қызым ана көп менің өлеңдерімнің көбін жатып оқитын. Одан кейін тамаша күйді тамаша шертеді. Күйші күйді тамаша шертеді. Содан ана ұлым қайтер екен деп ойладым. Енді одарға үйде енді жаңағы қобыз, скрипка, қойшы анау не аспаптардың барлығын алып дайындап қойдым. Енді қайсысыға қызығады? Екеуі де осы күнде ән айтады, ана домбырамен, гитарамен өздері қосылып айтады енді. Бірақ соңында түскен жоқ. Сонда бір күні анау ұлым айтады, бәріміз ақын, бәріміз жазушы боламыз ба, мен басқа саланы таңдайын дейді, анау оқу бітіргісін. Жарайды, өзің біл дедім. Содан кейін математиканы таңдады. Математика, география деп қазір енді сол ана қазгудың 3-ші курста оқып жатыр. Сол мамандық бойынша шешесі математик кетті. Жалпы ер баланың қай жаста отау құрған дұрыс? Өзіңіз жайырақ үйленген сияқтысыз. Мен өзім 24 жасымда үйлендім. Жай емес екен ғой. 24 жасымда үйлендім. Енді сол асау арман алып қашып жақынға да қиырға да кең даланы жарып басып келіп қалдық 20-ға дейтін кездеріміз болған. Сол 20 менен 25-тің аралығы дәл ме деп ойлаймын. Мына біздің эфирімізді көріп отырған әкелерге айтар енді мына орта жасқа келген әке ретіндегі аға ретіндегі ақылыңыз болса. Енді әкелер әркім енді бәріміз енді осы өмірге аз уақытты қонақпыз. Сондықтан
ulağatlı orpaq tärbiyelip, endi kılıqtı kız tärbiyelip, izgilik ben, adamgerçilik ben, endi barlıq jaqsılıqtar menin alğa jılışsaq dep oylaymın. Endi basqa ne aytam endi? Rahmet Aydın ağa. Mına xabarımızğa arnay waqt bölüp kelip, salıqalı suhbat bergeniñizge alğıs bildirem. Eñbegiñiz berekeli, şañırağıñız merekeli bolsın. Rahmet. Ol qızımdı tärbiyeleymin deseñ, aldımen öziñdi tärbiyele deyt xalqtan alğa. Ol qızımız ulağatlı bolu üşin de özimizge basa män berek, qımbatlı äkeler. Sizdermen birge bolğan äkelerdiñ äñgimesi xabar. Şekşembe 7:30'da jiberip almaŋızdar.